2011 жылы тұсауы кесілген тұлпар тальга зауыты. Осыстанға дейін 12 грамм шығарып үлгерген. Оның барлығы дәл осындай 306 вагонды құрайды екен. Армысыздар ағайын, эфирде транспорт және логистика. Сіздермен бірге Думан Мұхамедқали. Бүгін отандық вагон құрастырудың тынысын айтамыз. Тулпар тальга жолаушылар вагондарын құрастыру зауыты үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының бірінші 5 жылдық шеңберінде жүзеге асырылған жобалардың бірі. Қазақстан индустриалды инновациялық дамыған мемлекетке айналуды көздейді. Көздеп қана қоймай, сол жолда келелі жұмыстарды бастап та кетті. Осы жұмыстардың нәтижелерінің бірі тұлпар тальга зауыты. Құрылысына 80 миллион доллар инвестиция тартылған бұл кәсіпорынның ТМД елдерінде баламасы жоқ. Тулпар тальга была организована в 2010 году. Тулпар тальга зауытының құрылысы 2010 жылы басталған еді. Үдемелі индустрия бағдарламасы бойынша. Мемлекет патент тальга атты Испания фирмасымен келісім шартқа отырды. Солардың технологиясымен зауыт салу туралы. 2011 жылы зауыт құрылысын аяқта бүлгерді. Зауытты елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз ашты. Біз алғаш құрамды 2012 жылдың маусымында жібердік. Өнеркәсіптің аумағы 22 гектар жерді алып жатыр. Жалпы зауытта 300-ге жуық адам жұмыс істейді екен. Кәсіпорын қуаты жылына 150 вагон жасап шығаруға жетеді. Осы маусым айында 13-ші құрам аяқталып шығарылады. Жаңа вагондармен әзірше ішкі нарықты толықтыруда. Негізгі тапсырыс беруші Қазақстан жолаушылар тасымалы. Тұлпар тальга пойызының тағы бір ерекшелігі энергияны үнемді қолданады. Он уже сделан с энергосберегающими технологиями. Энергияны үнемді қолдану технологиясымен жасалған. Жарық беруде диодты лампалар емес, бірақ үнемді тәртіпте жұмыс жасайды. Жылу беруде су қолдануда жүйесі қамтылған. Техниканың соңғы үлгілері қолданған. Сондықтан электр энергиясын өте үнемді пайдаланады. Мынау мысалы құрал жабдықтарды құрастыру цехы. Бұл жерде вагондардың сырты боялып, іші толықтай жасалып шығады. Цехта бас аяғы 37 адам жұмыс істейді. Бізде вагондардың купесінің құрал жабдықтарын, электр жабдықтарды, жарық жабдықтарын, интерьерге керекті стол, кресло, терезелерді құрастырып, жинақтап береміз. Өзімен қоса бізде колесная пара, дөңгелек механизмнің құрал жабдықтарын, бұл подвеска, тягалар, сүнген сцепканың механизмдерін құрастырамыз. Зауыт қызметкерлері вагон құрастыруда испандық қосалқы бөлшектердің орнын біртінде отандық өнімдермен алмастырып келе жатыр. Мәселен, вагондардың дөңгеліктеріне Степногор подшипник зауыты шығарған өнімдер қолданылуда. Вагондар барлық жинақталудан өткеннен кейін сынақ және тексеру цехына келеді. Осы жерде бірнеше рет сынақтан өткізіледі. Работа очень ответственная, потому что... Сынақ цеха осы зауытта негізгі цехтардың бірі. Бұл жерде негізгі екі бригада жұмыс істейді. Олардың біріншісі механизмге жауап беретін және реттеушілер мен үйлестірушілер бригадалары. Бұлар вагондардағы барлық функционалды жүйенің жұмыстарына жауап береді. Яғни вагон электрлі, интерьерлік жинақталудан өткеннен кейін үйлестірушілер оларды сынақтан өткізеді. Статика және динамика сынақтары да осы зауытта өтеді. Тексерудің екі түрі бар. Біріншісі ол жеке вагон және екіншісі барлық құрам бойынша. Мына менің артымда тұрған 12-ші құрам қазір сынақтан өтуде. Үлкен жауапкершілікті қажет ететін жұмыс дейді цех мастері. Ертең бұл темір тұлпарлар шойын жолға шыққанда сыр бермеуі тиіс. Сондықтан да сынақтан өткен әр вагонның жіті тексерілгендігі туралы сапа көрсеткішіне үйлестіруші қол қояды. Олар тексерісті барлық параметрлер бойынша жасайды. Жарық беру жүйесі, тежеу жүйесі, қауіпсіздік, сыртқы есіктер жүйесі. Олар бізде электропневматты бақылаудан өтеді. Вакуумды дәретхана жүйесі. Осының барлығын үйлестірушілер тексереді. Жұмыс барысында сапа бөлімі кезең-кезеңге бөліп тексеріс жүргізіп отырады. Технологияға сай арнайы құрылғылар арқылы бақылау жасайды. Ал ақау табылса, вагон сол цехқа кері қайтарылады. Бұл құрастырылу 8 кезеңге бөлінген. Осы Қазақстанда тұлпар тальга зауытында біз 3-ші кезеңнен бастап жұмысқа кірісеміз. Бұл вагонның қаңқасын кузовын дәнекерлеу. Бұл дәнекерлеу цехінен ары қарай вагондар механикалық учаскелерге жібереді. Бұл механикалық учаскелерден вагондар сыртқы қаңқасы краскеленіп, яғни грунтовка
жасалып, одан кейін ары қарай ішіндегі интерьер жиналады. Сол интерьермен қата электрикалық жағы бар, сосын механикалық, гидравликалық бар бір-бірмен араласып жүріп отырады бұл кезеңдер. Содан кейін вагондердің сыртқы қаңқасы краскіленеді, бояудан өтеді. Яғни әрбір бұл кезеңде сапа бөлімінің белгілі бір тексерулері бар. Ат айтып тұрғандай, сапа бөлімі өнімнің сапалы шығуын қадағалайды. Жеке-жеке вагондар тексеріледі. Одан кейін бір-біріне тіркеліп, құрам болып тағы да бақылаудан өтеді. Бұл кезеңде тексеріс тапсырыс берушілердің қатысуымен өтеді. Бұл құрамның өзінің тексерулері бар. Сосын бұл тексеруден бөлек, мысалы, біздің клиенттерді да қазіргі кезде жолаушылар тасымалы компаниясы келіп, олар бізбен бірге тексерулер өткізеді. Яғни өзінің көз жеткізу үшін документация жағынан енді бұл керек нәрсе. Сол тексеруден, мысалы, бүкіл тек қана бір вагон жеке тексереді станцияларда, әрбір станциядан шыққан сайын. Сосын уже құрам бір-біріне жалғастырылғаннан кейін дайын құрам болғасын, бұл құрам толығымен пойыз секілді тексеріледі. Яғни тежеуіш, герметичность жаңағы айтқан, есіктердің дұрыс ашылуы, жабылуы, интерьер, механикалық, гидравлик жақтары бүкіл барлық тексеру жасалады. Биылғы жылы Тұлпар Тальго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі испандық Патенс Тальго технологиясы негізінде жолаушылар вагонының соңғы кезеңін игереді. Енді кәсіпорын толық қуатта жұмыс істейді. Бұған қоса биыл 600 вагонның қорабын кеңейту жобасын жүзеге асырмақ. Бұл жолаушыларға ыңғайлы жағдай жасаудың бір жолы. На сегодняшний день заключен уже долгосрочный договор. Бүгінгі күннің өзінде жаңа 603 вагон сатып алуға келісім шартқа қол қойылған. Олар жолаушылардың өтініші бойынша кең қорапты вагондар болмақ. Бұрын зауыт шығарған вагондардың қорабының ені 2950 мм болса, ендігілердің ені 3200 мм болады. Бұдан купенің іші кеңейеді, жүретін өткелдер кеңейеді. Бұл кеңейтілген вагондарда сондай-ақ жол серікті шақыру батырмасы қойылады. Тұлпар Тальго жүрдек пойыздарымен жүрушілер жыл санап артып келеді. 2014 жылы аталмыш пойыздардың қызметін миллионнан астам жолаушы тұтынған. Биылғы жылы Тұлпар Тальго пойыздарының бағыттарындағы жиілігін көбейту көзделіп отыр. В этом году запланировано получение, значит, биылғы жылы тағы 150 вагон аламыз деп жоспарлап отырмыз. Тіптен осы есептен 23 вагон алып, оны қолданысқа жіберіп те үлгердік. Астана Защита бағытына осы айдың соңына дейін тағы 23 вагон күтіп отырмыз. Ол құрамды Алматы Защита бағытына жібереміз деген ойдамыз. Қалған вагондарды жыл соңына дейін біртіндеп аламыз. Алматы Ақтөбе бағытына жібереміз. Астана Орал деген жаңа бағыт пайда болады. Астана Защита бағытындағы пойыздарды жиілетеміз. Өткен жылғы қарашадан бастап Тұлпар Тальго пойыздарына едәуір жеңілдік тарифтері қолданыла бастады. Пойыз билетін алдын ала сатып алған жолаушыға негізгі бағамен салыстырғанда көп жеңілдік бар. Мәселен, Астана Ақтөбе бағытына шығатын жолаушы билеті 40 тәулік бұрын сатып алса, оған айтарлықтай жеңілдік жасалады. По тарифу, значит, 2014 жылдан бері жол жүру бағасы біраз оңтайландырылған. Бұл билет сатылымның тереңдігіне байланысты. Мысалға, жол жүруші ерте 40-45 күн бұрын билет сатып алса, 35% жеңілдікке ие болады. Бұл деген жолаушылар үшін жасалған жақсы жағдай деп ойлаймын негізі. Вагонның қозғалыс жылдамдығы сағатына 200 шақырымға негізделген. Мұнымен қатар ол Қазақстанның қатал ауа райына бейімделген. Жолаушыларға Тұлпар Тальго пойыздарында қазіргі заманғы талаптарға сай сапалы қызмет көрсету іске асырудың алғашқы кезеңі басталды. Кешенді жоспар 2017 жылға дейін жалғаспақ. Бүгінде Тұлпар Тальго жол серіктеріне деген қосымша біліктілік талаптары қойылып отыр. Қазір пойыз басшылары мен жол серіктері арнайы білім орталықтарында ағылшын тілін үйренуде. Бұдан бөлек кәсіби жаттықтырушы кеңесшілері арнайы тренингтер өткізіп, онда этика, сөйлеу мәдениетіне, қызмет көрсету стандарттарына, кикілжіңді жағдайларды шешу мәселелеріне баса назар аудармақ. Уақыт өткен сайын Тұлпар Тальго жүрдек пойызды халық арасында танымал бола түсуде. Өткен жылдың өзінде аталмыш көлікпен қатынаған жолаушылар саны миллионнан асып жығылды. Сұраныстың көптігінен биыл барлық бағыттар бойынша қосымша жүрдек пойыздар іске қосылды. Осылайша елімізде жасалынған жүрдек Тальго барлық бағыттар бойынша қазақстандықтардың қозғалысын толығымен қамтып отыр. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.